Тарих ағай. Эй, сәлем, сәлем, достар! Бүгінгі біздің тақырып ұлы ғалым Әлкей Марғұлан туралы болады. Қызық болайын деп тұр. Кеттік. Әдебиеттанушы, өнертанушы, шығыстанушы, ұлттық археология мектебінің негізін қалаушы, Қазақстан ғылым академиясының академигі Әлкей Марғұлан. 1919 жылдың соңында Павлодар қаласындағы мұғалімдік курсқа түсіп, оны тәмамдағаннан кейін туған ауылында мұғалім болып істейді. Білімін одан әрі шыңдау мақсатында 1921 жылы Семейдегі педагогикалық техникумға түсіп, оны 1925 жылы ойдағыдай бітіріп шығады. 1925 жылы Әлкей Марғұлан Ленинградтағы Шығыс институтының филология факультетіне оқуға түседі. Сондай-ақ Ленинград университеті мен өнер тарих институтында да лекциялар тыңдап, қазақ халқының тарихы мен мәдениетін жан-жақты зерттеп, қыруар әдеби және архив деректерін жинайды. Қазақтың ғалымы орыс және шет жазушыларының көркем шығармаларын қазақ тіліне аударды. Әлкей Марғұлан өз естеліктерінде Мұхтар Әуезовпен бірге Әлихан Бөкейхановтың Мәскеудегі үйіне қонаққа барып тұрғанын жазған. Былай дейді: «Мұхтар қызық, Әлікеңдердің үйіне байқап бару керек қой. Мен қырынып, галстук тағып, қандай да сұрақ қояды деп дайындалып барамын. Кітапханада 3-4 күн отырамын. Сөйтіп Әлікеңе сәлем беремін. Ал Мұхтар жүр барайық деп бара салатын. Мен Мұхтарға олай баруға болмайды деп ұрсатынмын», деп жазған екен ұлы ғалым. 1928 жылдан бастап Әлкей Марғұлан қазақ халқына қатысты әдеби мұрағаттық материалдар жинақтаумен шұғылданды.